Армстер аймақтың бас арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар. Студияда Жазира Исаева, сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Кадрлік ауыс түйіс. Бүгін Кербұлақ ауданына жаңа әкім тағайындалды. Қайырым қасымыздағыларға қажет. Қыстың көзі қырауда. Көксу ауданында бір отбасы далада қалды. Де-факто FM Талдықорғанда мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған интернет радио ашылды. Қарты бар ел қазыналы. Бүгін облыс әкімі Амандық Баталов жетісулық ардагерлерді қабылдады. Жылдағы дәстүрге сай қарттардың талап тілегін тыңдап, келелгі мақсат міндеттерді таныстырды. Бұл өткенге есеп, болашаққа бағдар қояр жиын. Жетісуда жылда өтеді. Биылда сол дәстүрді бұзбай, облыс әкімі ардагерлерді қабылдады. Тізімдегісі 161. Алайда пандемияға байланысты мұнда 16 ардагер шақыртылды. Қазыналы қарттар бас қосып, бір қауқылдасып қалды. Салтанатты жиын кібісе жылындағы пандемиядан және де басқа да себептермен өмірден өткен азаматтарды еске алудан басталды. Олардың әрқайсысы Алматы облысының дамуында өлшеусіз үлес қосқан азаматтар. Қандай керемет азаматтарды арамыздан жоғалтып алдық. Шыныда кетті. Кім ойлады? Жақсылық Шкемпиров. Осындай жағдай болады деп. Арамызда геройымыз еді. Серік Бескемпиров. Жоған тағы басқа керемет аға інілеріміз. 2020 жыл қаншалықты ауыр болғанымен жетісулықтар зор жетістікке қол жеткізді. Қай саланы алсақ та өсім бар. Ауыл шаруашылығында 900 миллиард теңгенің өнімі өндірілді. Өнеркәсіпте 1 триллион теңге. Өңірге 711 миллиард теңге инвестиция тартылған. Көрнекі көрсеткіш. Алдымызға қойған мемлекет басшылығының берген тапсырмасын бәрін орындап отыр. Бір үлкен сондай қиын пандемияның кезінде істегеніңіз ол мемлекет басшысының картасы. Соның арқасында тағы да басқа мынау жаңа жұмыс орындар асып көмектескеніміздің арқасында 60 мыңнан астам жаңа жұмыс орнын аштық біз. Енді жылма жылға осы жылдың аяғындағы басқа тұратын бір жақсы үлкен мерекеміз мынау уақыттың қиыншылығына заманның тарлығына қарамастан сол қалпында өтіп отыр. Соған амандыға басылы бәрібір қанша дегенмен уәкілдерді жинап бас қостырғаныңыз үшін сізге барлық ардагерлердің атынан үлкен рахмет айтамыз. Амандық Баталов жетістіктер көзі жетісулықтар береке бірлігі дейді. Елбасы саясаты президент ұстанымы тірек екенін айтты. Ардагерлер аймақ тілекшілері шынайы қуанды. Сіздерге жетті облыс. Ол енді облыстың әкімінің еңбегі деп айтуға болады. Өзі шаршам айтып, талмай жүріп, артынан түсіп, негізі алдына қойған мақсаттарын, президенттің қойған, ел ағасы, ел басының қойған, алдына қойған мақсаттарын бәрін шешіп келе жатыр. Жаңа Амандық аға шығып құттықтап жатыр. Рахмет. Өзіне де біз сондай құттықтау айтамыз. Қазақстанды үлкен саясатта мығым ұстап тұрған халқының ауызбірлігі. Бұл жиындағы қариялар сөзі. Өркендеген ел ертеңіне сенімді болады. Үлкен-үлкен жетістіктерге жетті. Барлықтың өзінің жоспарлаған жоспарының бәрін орындап шықты деп болады. Үлкен еңбек жасалынды. Осындай қиын жағдайда, қиын сәтте. Облыстың ақсақалдарының бір тобын қабылдаған облыс әкімі Амандық Баталов биылғы жылдың жетістіктерін айтып, келесі жылдың бұдан да қомақты болатынын сендіріп шықты. Шынды да біз келесі тәуелсіздігіміздің 30 жылдығы қазақ жеріне құт қонған бақ даритын және ырыстыда табысты жыл болатынына сенімізді нығайтып шығып тұрмыз. Алдағы жоспар айқын. Тек ел ынтымағына аузы дуалы қарттардың ақ батасы дем берсін. Меруерт Қыдырбайқызы, Жасұлан Шымкенже, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы. Кербұлақ ауданына жаңа әкім келді. Бүгін облыс әкімі аудандық мәслихаттың кезектен тыс сессиясына қатысты. Жаңа басшы лауазымына кандидатты ұсынып, депутаттар бірауыздан қолдады. Қазақстан Республикасы президент әкімшілігімен келісе отырып, облыс әкімі өкімімен бұл қызметке Ғалиасқар Сарыбаев тағайындалды.
Бұған дейін бұл қызметті Махабат Бигелдеев атқарған. Ол басқа жұмысқа ауысуына байланысты қызметінен кетті. Ғали Асқар Төлендұлы 1963 жылы туған. Киров атында Қазақ мемлекеттік университетін инженер-механик, Қазақ еңбек және әлеуметтік қатынастар академиясын заңгер мамандығы бойынша бітірген. Еңбек жолын Кербұлақ аудандық комсомол комитетінің бөлім меңгерушісі болып бастаған. Әр жылдары Талдықорған қаласы әкімінің орынбасары, Нұр Отан партиясы Алматы облыстық филиалы төрағасының бірінші орынбасары, Алматы облысы ішкі саясат басқармасының басшысы қызметтерін атқарды. Қай істе де іскер, бастамашыл, ұйымдастырушылық қабілет қарымымен танылды. Амандық Аббасұлы Сарбаевтың мол тәжірибесіне сүйеніп, өз өлкеңді түлет деп сенім артты. Туған жерде екі есе жауапкершілік жүктелетінін ескертті. Күреңбелі өлкесінің ауыл шаруашылығы мен өндірісін өркендетіп, инвестиция тартуды тапсырды. Сарыөзекке газ келді, сол газды ауылдың араларында елге, халыққа соның бәрін жеткізу керек. Соның аянбай күні-түні жұмыс істеуің керек. Я знаю проблемы все. Канализация надо до конца довести. Су мәселесін бірталай шешті, но по канализации еще проблема есть. И в сельском хозяйстве, и промышленности, и басқа жақта. Осының бәрін изучи, а мен өз жағымнан арғашан көмектесіп тұрам. Ұстаз жақсының ұстанымы жақсы дейді. Осы сенгендеріңізді ақтайын деп ойлаймын. Өзімнің білімімді, өзімнің жиған терген тәжірибемді, күш жігерімді осы Кербұлақ ауданының өсіп өркендеуіне, Алматы облысының экономикалық әлеуметтік жағдайларын ұлғайтуға бар күшімді салым деп сіздерге сенім білдіргім келеді. Қазақстанда есірткі саудасы 85%-ға төмендеді. 10 жыл бұрын 130 келі қарасора тәркіленсе, биыл 26 келі есіртке тәркіленіпті. Оның 9 келісі героин. Бұл туралы үкімет отырысында Қазақстан Республикасы ішкі істер министрі мәлімдеді. Жалпы Қазақстанда есірткіге қарсы күрес күшейтілуде. Дәлелі, биыл 2-1 есірткі лабораториясы мен 62 плантация жабылған. Дегенмен синтетикалық препараттар саудасы қызып тұр. Елде заңсыз заттың 90 түрі бар. Интернет арқылы сатылымда. Сондықтан Ерлан Тұрғынбаев күдікті азаматтарды тұтқындау қиын деді. Ал мәселені шешу мақсатында ішкі істер министрі цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігіне қылмыскерлерді анықтау үшін арнайы бағдарлама әзірлеу ұсынылды. Мұнан өзге елде мал ұрлығы азаяр емес, сондықтан биліктегілер заңсыз істің алдын алуға бағытталған шараларды күшейтпек. Мәселен, браконьерлер үшін жаза қатаңдайды. Осы бағытта ішкі істер және экология министрі бірнеше ұсыныс айтты. Ішкі істер және экология министрлігі және басқа да мемлекеттік органдарға тапсырамын. Заңбұзушылықтар бойынша күресті күшейтіңдер. Әсіресе интернет арқылы есірткі өнімдерді сататындарды анықтап, жазалау қажет. Тағы жануарлар өміріне зиян келтірушілер де назардан тыс қалмасын. Алдағы үкімет отырысында нақты шешімдер қабылданатын болады. Бред сивой кобылы. Еліміздің сыртқы істер министрі ресейлік депутаттың сандырағына осылай деп жауап берді. Егемендігімізге жеріміздің тұтастығына қатысты айтылған бір жақты пікірге Мұхтар Тілеуберді жалпы отырыста депутаттар алдында пікірін білдірді. Осыдан біраз бұрын ресейлік телеарнадан айтылған депутаттың сөзі қоғамда қызу талқыланып еді. Мәжілістің жалпы отырысында қозғалған басқа да тақырыптар жөнінде тілшіміз тарқатады. Мазалап жүрген үлкен сұрақ бар. Біздің ресейдегі әріптестеріміз қазір біздің егемендігімізге, шекарамызға, жерімізге көз салатын үлкен сөздер айтып отыр. Иә, сыртқы істер министрлігінің отасында жіберді. Менің білейін дегенім, бірінші сол нотаға жауап келді ме? Екінші, мынау Федор деген ұрпағы біздің еліміздің егемендігіне де осы қауіп төндіретін сөздер айтып отыр. Соған енді сыртқы істер министрлігі қандай қадам жасамақшы? Және біз депутаттар осы мәселеге қалай жауап беруіміз керек? Сіздердің көзқарасыңыз қалай екен осыға? Дұрыстың айтқан сөздерінде кеше де тағы да қайтадан қайталап жатыр. Расында да мына ең біріншіден өзім қазақ ретінде, Қазақстанның азаматы ретінде бұндай сөздерге әрине намысым келеді. Отанымыздың тарихын білгеннен кейін мен бұндай сөздерге мына орыс сөздерімен жауап айтар едім. Это бред сивой кобылы. Бұндай әрине сұрақтар көтерілген кезде ең біріншіден мына тарихи тарихшыларға ғылымдарға ең біріншіден сүйену керек. Осыдан кейін сыртқы істер министрі депутаттарға өлім жазасының күшін жою туралы құжатты ұсынды. Естеріңізде болса, Қазақстан Республикасы тұңғыш президентінің жарлығымен 2003 жылдан бастап елімізде өлім жазасына мораторий жарияланып еді.
өлім жазасын алып тастау мәселесі тек заңды ғана емес, сонымен бірге моральды этикалы көлшемге ие екенін түсінеміз. Осы мәселенің сезімталдығын ескере отырып, үкімет регламентіне сәйкес Қазақстанды қоғамның пікірін зерделеуді ескере отырып, келісудің барлық қажетті рәсімдерді жүзеге асырылды. 2003 жылғы өлім жазасын қолдануға мораторий енгізілгеннен кейін, біздің елде жоғары жаза шарасын қолданбауын тұрақты құқықтық режимі қалыптасқанын атап өткім келеді. Біз бұл қадам еліміздің халықаралық аренадағы беделін арттыратынына кәміл сенеміз. Адвокат Абзал Құспан өлім жазасына түбегейлі қарсы. Ату жазасы адамгершілік қағидасына сәйкес келмейді. Сонымен қатар сот қателіктерін болдырмаудың алғышарты деп есептейді. Адвокаттың мұндай шешімге келуіне бірнеше фактор әсер еткен. Мен ондай шешімге келуіме бір емес бірнеше фактор әсер етті. Соның ішінде ең негізгісі ол сот қателігінің болу мүмкіндігі. Күні кешегі СССР тарихын алып қарайық. Жалпы СССР-да 1962 жылдан 90-шы жылдарға дейін 21 мыңның үстінде адамдар ату жазасына кесілген екен. Олардың бір қатары жазықсыз атылып кеткендерді құрайды. Мысал үшін Михасевич дегеннің ісі бойынша 14 адам жазықсыз сотталып, олардың бір қатары атылып кеткен екен. 1978 жыл мен 90-шы жылдардың аралығында 13 жыл бойы адам өлтіріп, жалпы 50 шақты адамды өлтірді деп есептелетін Чикатилоның ісі бойынша да ондаған адам сотталып, олардың бір қатары ату жазасына кесілген екен. Яғни осындай сот қателіктерін алдын алу үшін Қазақстанда ату жазасын алып тастау ол адамгершілік қағидасына да сәйкес келеді. Сонымен қатар сот қателіктерін болдырмаудың бірден бір алғышарты болып табылады. Бұл заң жобасын депутаттар бірінші оқылымда мақұлдады. Сонымен қатар парламент зейнетақы жинағының бір бөлігін пайдалануға қатысты заңды қабылдады. Құжат аясында мемлекет басшысының тапсырмасымен азаматтардың өз зейнетақы жинағының бір бөлігін баспана алуға және емделуге жұмсау үшін қолдану құқы бар. Азиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұр Сұлтан. Нөлде 6% бұл Алматы облысында коронавирус инфекциясының апталық өсімі. Өңірімізде бір тәулікте 49 адам індет құрығына ілікті. Оның 20-сында белгілері анық болса, қалғаны симптомсыз дейді облыс бас дәрігерінің орынбасары. Арман Жансенгіров баспасөз жиында облысымызда эпидемиологиялық жағдай тұрақты екенін жеткізді. Сондай-ақ корона індеттің екінші толқынына дайындығын пысықтады. Аурудың алдын алу үшін аймақта атқарылып жатқан шараларға тоқталды. По Алматинской области установлено 14 кислородных станций. Облыста коронавируспен күреске жергілікті бюджеттен 13,8 миллиард теңге бөлінді. Ал 8,8 миллиард теңге екінші толқынға бөлінген. Жалпы індеттің екінші толқынына бізде 5280 төсек орын дайын тұр. Қазір 1003 төсек орыны жұмыс істеп жатыр. 3 компьютерлік томограф, 18 рентген аппарат сатып алынды. Сондай-ақ ауруханаларда 534 өкпені жасанды желдету аппараты бар. Бүгінде оның саны 1070 данаға жеткізілді. Жалпы медициналық жабдықпен қамтамасыз ету 79%-дан 89%-ға артты. Айта кетейін, облыстың 13 ауруханасына оттегі станциялар қамтылған. Басымдықтар белгіленді. Қазақстанның Ақжол демократиялық партиясы шағын және орта бизнеске жан-жақты қолдау көрсетуге ниетті. Әсіресе кәсіпкерлерге берілетін несие пайызын төмендету керек. Сондай-ақ олар бизнестің барлық топтарын қолдау үшін берілетін субсидиялар тізімін ұлғайту қажет деп санайды. Жалпы партияның сайлауалды бағдарламасы 6 бағыттан тұрады. Бағдарламада кәсіпкерлікті қолдаудан басқа қазақ тілінің мәртебесін көтеру, жастарға көмек көрсету мәселелеріне көп көңіл бөлінген. Ақжолдықтар балалы болғандардың ипотекасын субсидиялауды да ұсынып отыр. Осылайша тұрғын үй мәселесін шешу республикадағы демографиялық өсуге оң серпін берер еді. Ал қалаға көшетін ауыл жастарын қолдау мақсатында әкімдіктер шағын өндірістерге, білім беру мекемелеріне әлеуметтік тұрғын үйлер салуы тиіс деп есептейді. Ақжолдықтардың айтуынша, мұндай тұрғын үйлер қарапайым әрі арзан болуы керек. Бұл жастарды білім алуға және жұмыс істеуге ынталандырады. Олардың аяқтарынан тұрып кетулеріне, өздеріне ыңғайлы өмір сүрулеріне көмектеседі. Қазір барлық өңірде Ақжол партиясының сайлау алды штабы құрылған. Оның мүшелері ауылдарда тұрғындармен кездесіп, өз бағдарламалары туралы әңгімелеуде. Бізде қазір облыс бойынша партия мүшесі 11250 адам. Оның ішінде белсенді партия мүшелері бар. Біздің партиямыздың ең басты мақсаты бұл кәсіпкерлікті қолдау. Алаш идеяласының арғарай жалғастыру, жастар арасында
Одан кейінгі мақсатымыз біздің жер қойнауының байлығын халыққа, халық игілігіне жұмсау. Сырттан келген басқа компаниялар болсын, шетелдің өкілдері болсын, оларға жердің сатылмауының бірнесі. Сосын ең күрделі мәселе бұл қазақ тілі. Қазақ тілін әр тарапта, әр деңгейде қолдап, қазақша сөйлеп, басқа ұлттың өкілдерінде, біздің елімізде тұратын өкілдерді де қазақша сөйлеуге шақырамыз. Бізде қазір өңірлерде халықпен кездесу өтейін деп жатыр. Де-факто FM. Талдықорғанда алғаш рет мүмкіндік шектеулі жандарға арналған интернет радио ашылды. Ерекшелігі радиода тек мүгедек жандарғана қызмет етеді. Олар мүмкіндік шектеулі жандарға құқықтық кеңес беріп, методикалық хабарлар дайындайды. Одан бөлек білім біліктерін көтеруге көмектеспек. Әзірге әлеуметтік радиода 15 адам жұмыс істейді. Оның 12-сі мүгедек жан. Мұндағы қызметкерлер құрамына тілші, радио жүргізуші мен менеджерлер кіреді. Ал радиоға қажетті құрал-жабдықтарға гранттан бөлінген 1 миллион теңге жұмсалыпты. Радио жобамыз негізінен 3 бағыты бар. Біріншіден ол мүмкіндігі шектеулі азаматтарға жұмыс орны мен жұмыс орнын құру. Екінші бағыты қосымша дыбыс жазу студиясын арнайы мүмкіндігі шектеулі азаматтарға қолайлы жағдаймен қамтылған сондай бір студия ашайық деген бағытымыз бар. Ал үшінші бағытымыз мүмкіндігі шектеулі азаматтардың бәсекелестікке қабілетті маман қылдырып дайындап оқытып шығару. Де-факто FM Алматы облысындағы алғашқы мүмкіндігі шектеулі жандар жобасы Мейірім қоғамдық қорының бастамасымен жүзеге асып отыр. Мақсаты мүмкіндігі шектеулі жандарға құқықтық кеңес беріп, методикалық хабар дайындау. Жалпы интернет радио тікелей эфирінде қоғамдағы өзекті мәселелер талқыланады. Жақын арада әртүрлі саладағы мемлекеттік қызметкерлерді де қонаққа шақыру жоспарда бар. Осылайша мамандар өзекті мәселелердің шешімін таппақ ниетте. Қазір радионың 5000-нан аса тыңдарманы бар. Я всегда мечтала быть радиоведущей. Бала кезімнен радио жүргізушісі болуды армандадым. Осы жоба арқасында міне арманыма жеттім. Енді осы жоба арқылы әлеуметтік проблемаларды көтеріп, мүмкіндігі шектеулі жандардың мәселелерінің шешімін тапқанын қалаймын. Жастар басамаса, ерекше қажеттіліктері бар жандарға жаңа мүмкіндіктер ашты. Де-факто FM радиосы барлығына қол жетімді. Кез келген жерде жүріп тыңдай аласыз. Ол үшін смартфоныңызға радио қосымшасын Play Market-тен жүктесеңіз болғаны. Рахат Рахымжан, Файдос Қалиев, Жетісу арнасы. Облыста жыл басынан бері 1300-ден аса өрт тіркелді. Салдарынан 31 адам көз жұмған, арасында кәмелетке толмаған жеткіншектер де бар. Мәселен, жуырда Қарадала өлкесіндегі Шонжы ауылында жеке тұрғын үй өртеніп, бір отбасы түгел қаза тапты. Келеңсіз оқиғаның алдын алу мақсатында Райымбек ауданының құтқару қызметкерлері рейд ұйымдастырды. Мамандар әр үйді аралап, қарапайым қауіпсіздік ережелерін ескертті. Сала мамандары пеш мұржаларын тексерді. Өрттің алдын алу бойынша жадынамалар таратты. Аудан аумағында 6566 тұрғын үй бар. Оның ішінде 10 көп пәтерлі тұрғын үй. Аталған тұрғын үйлердің барлығы дерлік қатты отынмен, көмірмен от жағылады. Бүгінгі күні аудан аумағында 614 дана көмірден шыққан улы газды анықтау датчиктері орнатылды. Қайырымды жандар назарына, Көксу ауданы Бесқайнар ауылында бүтін бір отбасы үйсіз қалды. Оқыстан газ жарылып, салдарынан Нұрғожановтар әулетінің баспанасы отқа оранды. Қыстың көзі қырауда панасыз қалған олар көптен көмек сұрайды. Бұл Мағима Тастанбекованың 30 жылдан бері паналап келген баспанасы. Осы қара шаңыраққа алғаш келін болып түсті. Өмірінің қызығы мен шыжығы осы ұяда өтті. 90-ның 16 күнгі оқиға отбасын кәдімгідей есеңгіретіп тастады. Үйдегі газ балонынан ақау шығып, әп сәтте шаңырағы өртке оранды. Мен қайтадан қайнатуға шағымды қосқан кезде осылай болды. Білмейміз, не болып кеткенін, қалай болғанда түсінбей қалдық. Штенкесі шықтық енді, бәрі жанды, құжатымыздың бәрі жанып кетті. Құр айты өзіміз басымызды алып қаштық қой. Ана газ атылып кетемек енді, содан қорқ. Штенкеге қарай алғамызды жоқ қарай.
Бес бөлмелі үйдің қазіргі көрінісі осы. Қаңырап, төрт қабырғасы ғана қалған. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. Тек отта ауыздықтауға барған отағасы Жанаттың оң қолымен бетін күйік шалған. Жалынмен жағаласқан әке балаларының амандығына шүкір дейді. Әйтеуір Құдайға бірде мыңда бір рахмет. Сол әйтеуір менің мына нем ол іштен емес жазылады ғой әйтеуір. Алашаға маман. Кейін бір бөлмесі болса да қалыпқа келтіру керек. Өзімнің әкешемнің қорына ақындап келтіреміз деп отырмыз енді бұл үйде. Қыс көзі қырауда баспанасыз қалған Нұрғожановтар отбасы қазір ауылдастардың үйін уақытша паналап отыр. Киім кешек, құжат, мүліктеріне дейін түгі қалмай жанып кетіпті. Күнделікті ассуымен алғашқы қажеттіліктеріне ауыл тұрғындары жәрдемдеседі. Қиын жағдайды еңсеріп отырған отбасы енді көптің көмегіне мұқтаж. Тым құрғанда осы баспаналарын қалыпқа келтіріп алсақ дейді. Қиын боп тұр. Просто қазір мына қыс уақыты ғана қиын боп тұр. Мүмкін жаз болса кішкене жеңілірек болар еді, әйтеуір тез етіп. Қазір іштеңке жасауға да мына қыс қиын боп тұр. Нұрғожановтар отбасының жағдайына бейжай қарамай, көмек қолын созам деушілер болса, байланыс нөмерлерін төменде көрсеттік. Қамшат Мұхамеджан, Қайрат Қасұрғанов, Жетісу арнасы, Көксу ауданынан. Жаяу жүргінші, сен де ережені сақта. Талдықорғанда жыл басынан бері жаяулардың қатысуымен 50-ден аса жол көлік оқиғасы болған. Салдарынан 9 адам көз жұмыпты, 45 азамат түрлі деңгейдегі дене жарақатын алған. Оқиғаның басым бөлігіне тұрғындардың көшені рұқсат етілмеген тұсынан өтуі себеп болған. Жолды белгіленбеген жерден өттіңіз. Міне жолды өтетін жеріңіз пеші қойып тұр сізге. Сіздің жерден жүгіріп өттіңіз жағын. Талдықорғанда дәл осылай көшені көлденең кесіп өтетіндер көп. Көбісі тәртіп сақшылары назарына ілінбей қап жатады. Дегенмен өз өміріңе қауіп төндіретініңді естен шығармауға жет. Тұрғындар жаяу жүргіншілер жолағынан өтпей рұқсат етілмеген аумақтан өткен жағдайда айыппұл төлейді. Құны 2 айлық есептік көрсеткіш көлемінде. Егер заң бұзушылық қайталанған жағдайда 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлеуі тиіс. Талдықорғанда биыл 2750 жаяу жүргінші заң бұзыпты. Нәтижесінде жалпы көлемі 12 миллион 60 мың теңге айыппұл төлеген. Убедительная просьба ко всем жителям и гостям города Талдықорған. Қала тұрғындары мен қонақтарынан өтініп сұрайтынымыз, бағдаршам орналасқан аумақ пен көшенің белгіленген жерінен өтіңіз. Бұл өз өміріңіздің қауіпсіздігі мен денсаулығыңыз үшін маңызды. Меруерт Қыдырбайқызы, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Ен далада адасып кеткен баланың ата-анасы табылды. Оқиға Жамбыл ауданында болған. Құлан түзде жалғыз жүрген баланы Мазда көлігінің жүргізушісі байқайды. Мәселеге бейжай қарамаған көлік иесі баланың ата-анасын іздеуге бірден кіріскен. Нәтижесінде 5 жастағы ұлдың әке-шешесін сол маңдағы шаруа қожалығынан тапқан. Кейін белгілі болғандай, анасы баласын алып көрші қожалыққа қонаққа келген. Сол жерде ұлын көлікте жалғыз қалдырған, ал кішкентай анасын күтпей жолға шығып кеткен. Қазіргі уақытта бала анасының қасында. Алматы облысының полиция жол бойында баланы жалғыз қалдырмаған ер азаматқа алғыс білдірді. Азаматқа алдағы уақытта арнайы марапат тапсырмақ. Жаңа баланы тауып, әйтеуір фазендіға әкешесінің қолына кешкісін сол қайтадан өткізіп бердім. Бала дін аман есен, сәл жаурағаны болмаса. Әкешесіне табыстап беріп кеттім. Сонымен баласы мамам деді, мамасы шешесі балам деді ғой. Аман есен бала үшін табыстап кеттім ғой. Баласы әкешесінің жанында. Қадірлі көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осы. Назарларыңызға рахмет. Сағат 21:15-те Жер жаннаты Жетісу атты фильмді тамашалаңыздар. Телеарнамыздың төл туындысы жетістікті жыл қорытындысы Жетісудан шығып ел мақтанышына айналып пандемияда арамыздан озған асыл азаматтарға арналады.